Армыстар, құрметті көрермен, эфирде саудалаң бағдарламасы, студияда мен Диас Оразов. Бүгін Қазақстан индексі 0,1%-ға төмендеп 2304 пунктке теңесті. Индекс қоржындағы көптеген акциялар бағасы арзандады. Ең жоғарғы акция бағасының құлдырауын Қазатомөнеркәсіп және Халықбанк акциялары байқатты. Өсу үшін телекоммуникациялық компания Қазақтелеком акциялары бастады. Компания акциясының бір данасы 1%-ға жуық қымбаттап 26.300 теңгені құрады. Теңгенің нығаюы аясында қысқа мерзімді ставкалар теңгеге қатысты қымбаттап, ал долларға қатысты керісінше төмендеп кетті. Мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 7 базистік пунктке артып, 8,4%-ды құрады. Ал бір күндік доллар своптары 5 базистік пункт кегіміп, жылдық ставкасы 8,2%-ға тең болды. Валюта нарығында бейсенбінің сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 1 теңге 67 тиынға жоғарылады, 384 теңге 63 тиынға теңесті. Ақштың федералды резервтік жүйесі негізгі жылдық мөлшерлемені 1,15-1,75% деңгейінде сақтап қалу туралы шешімінен кейін ресей рублі біршама өсті. Бұл орайда ұлттық валютамыз теңге долларға қатысты нығайды. Бүгін мұнай бағасы да 64 долларға дейін қымбаттады. Бұған себепші өткен аптадағы ақш қорларының өсуі болды. Ақш энергетика министрлігінің жақындағына мәліметі бойынша, өткен аптада мұнай қорлары 822 мың баррельге жеткен. Бүгін Европа орталық банкі пайыздық мөлшерлемеге қатысты бір шешімін шығарады. Айта кеткен жөн, Европа орталық банкінің негізгі миссиясы инфляцияны жеңілдету. Себебі сандық жұмсарту бағдарламасы өз міндетін толыққанды атқара алмау үстінде. Сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам 384 теңге 63 тиын, сауда көлемі 109 миллион долларға теңесті. Ресей валютасының бағамы өзгерген жоқ, 6 теңге 8 тиынға тұрақтап қалды, ал евро бағамы сауда нәтижесінде 52 тиынға төмендеп 429 теңге 40 тиынға тең болды. Юань бағамы 16 тиынға артып 54 теңге 78 тиынды құрады. Сіздермен эфирде болған саудалаң бағдарламасы келесі кездескенше, сау болыңыздар.